Қазақстан Катарға өнім экспортын 243 миллион долларға арттыруға дайын. Доха қаласында өтіп жатқан 3-ші экономикалық форумда Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайлов пен Катар әмірі Шейх Тамим бен Хамад Әл-Тани кездесті деп жазады Forbes Қазақстан. Премьер-министр Катар Қазақстанның Араб әміріндегі маңызды саяси және экономикалық серіктесі екенін атап өтті. Екі ел арасындағы өзара сауда мен инвестициялар саласындағы жоғары көрсеткіштер осының дәлелі. Біз бұл ретте өзара сауда көлемін одан әрі ұлғайтуға әлеуетіміздің зор екенін көріп отырмыз. Осыған байланысты біз Катарға 60 тауар позициясы бойынша қазақстандық өнімнің экспортын шамамен 243 миллион долларға ұлғайтуды ұсындық. Сонымен қатар инвестициялық әріптестікті одан әрі кеңейтуге мүдделіміз деп мәлімдеді Әлихан Смайылов. Ол екі елдің мемлекеттік қорлары арасындағы ынтымақ тастықтың маңызына тоқталып, тікелей инвестициялар қорын құру туралы жоспарын жеткізді. Өз тарапынан Шейх Тамим бен Хамад Әл-Тани басым бағыттардың барлығы бойынша екі жақты өзара іс-қимылдың айтуға дайын екенін растады. Азиядағы аптап ыстықтың салдарынан энергия ресурстарына сұраныс күшейді деп хабарлайды Bloomberg. Агенттіктің дерегінше газ, мазут және көмір сатып алуға сұраныс артқан. Сәуір айында аймақ елдері 7,5 миллион тоннадай көмір импорттаған. Бұл былтырғымен салыстырғанда 3 есе көп. Ал наурыз бен сәуір айларында мазут импорты бойынша рекордтық көрсеткіш тіркелді. Ресурстарды сатып алудан бүгінде Үндістан мен Қытай көш бастап тұр. Мазут пен көмір және газды импорттап жатқан Вьетнам, Малайзия және Шри-Ланка елдері де олардан қалысар емес. Бүгінде энергия импортының 15% оңтүстік Кореяға тиесілі. Азия аумағының басым бөлігінде күннің күрт ысығаны бұған дейін айтылған еді. Климатолог Максимилиан Эррераның айтуынша, сәуір айындағы аптап ыстық аймақ тарихында бұрын-соңды болмаған көрінеді. Оңтүстіктегі Баелса штатында төгілген мұнай қалдықтарын тазарту үшін Нигерияға әлі 12 миллиард долларға жет. Баяндамада келтірілген жаңа деректерге сүйенсек, табиғаттың бүлінуіне Shell мен Eni компаниялары жауапты екен. Елдегі мұнай мен газдың дені осы штатта өндіріледі. Бұл аймақтың табиғаты қатты ластанғаны, аздай түрлі қақтығыстар жиі болып тұрады. Мұнай-газ өнеркәсібіне қатысты сыбайлас жемқорлықта өршіп тұр деп хабарлайды Deutsche Welle. Заңсыз пайда табуды көздеген қаскөйлер мұнай құбырын тесіп, қаралтынды заңсыз өңдеуді кәсіп қылып алған. Осының кесірінен Нигер сағасында мұнай жиі төгіліп, Нигерияның мұнай өндіруші компаниялары сот дауынан шаршаған. Тергеу кезінде топырақ, су мен ауадан сынамалар алынып, жергілікті тұрғындардың қанына талдау жасалды. Осылайша алынған үлгіде мұнайдың төгілуі мен газды жағудан шығатын улы ластаушы заттардың мөлшері қалыпты жағдайдағыдан бірнеше есе жоғары екені анықталды деп мәлімдеді комиссия өкілдері. Тыныс алу мүшелерін күйдіріп, өкпе ауруына шалдықтыратын токсиндерге уланған азаматтардың бірқатары обыр дертіне душар болған. Ал мұнай компаниялары жүргізетін тазалау жұмыстары талапқа сай емес. Эни өкілінің айтуынша, мұнайды заңсыз өңдейтін зауыттарды қажет өніммен жабдықтайтын ұрылардың кесірінен қаралтын жиі қолды болады екен. Жағдайдың шығуына заңсыз экспорттың да әсері бар. Бірақ компания мұнай төгілген аумақты тазалауды мойнына алып отыр. Жапония бірден 7 жолаушыны тасымалдай алатын жүргізушісіз қоғамдық көлікті жолға шығарды деп жазады Асахи Симбюн. Сынақ жұмыстары Фукуи префектурасында жүргізіліпті. Ел үкіметі 2050 жылға қарай тағы 50 ауданда осындай қызмет көрсетуді жоспарлап отыр. Шенеуніктердің айтуынша, бұл бастама елдегі қоғамдық көлікті дамытуға ықпал етеді. Өздігінен жүретін автобус гольф-карға ұқсайды. Жол жүру билетінің бағасы 73 цент. 7 орындық электр көлігі 10 минутта 2 шақырымды артқа тастайды. Көліктің ең жоғары жылдамдығы сағатына 12 шақырым. Бұл желі 4-ші деңгейдегі автономды көлікті пайдаланатын елдегі алғашқы қоғамдық көлік желісі. Бұл деңгей көлікті қашықтан басқаратын оператордың қызметін талап етпейді.